Sandaş kokuyasına kollarını jayıp leklemegen, süymegen, süymegen. Aşık bulmağın insan olmasa gerek. Rasında da muhabbat sonunda ilhaiti oğa, ömürde olsa jasaldan da jok. Bizlerden başlayıp atırgan başı-başıya assalamu alaikum demiz. Jasıl Artıva telekanalında muhabbatım korsatuğunun nöbettegi sanı hem baslaушыңыз мен Эмира Таниязова. Muhabbatım. Демек, мухаббатқа толы жүректерге арналған мухаббатым көрсетуін бастаймыз. Әзірге демек, енді біз көрсетуіміздің ажайып мемуарларымен жақыннан таныс боламыз. Мен Қарашаев Тимур, қазірде 31 жастамын. Мен Бижанова Мира, 30 жастамын. Тұрмыс құрғанымызға 12 жыл. 10-на дейін сонда қандай етіп санаймын? 10-шы айға дейін, 17 не толып тұр? 10 ай. 13 бола ма? 13 gün. 11 gün mü, 13 gün mü sonunda? Ben onu tanıs basımızdan aldım. Birinci akademiyalı liseyde, ikinci etajda lesnisada körüp kaldım. Körgenimde, jengil, veselый jigit dep oyladım. Sol vaqta bayramların men dedi. Rahmet ay dedi, sonan kelip dialog basalıp ketti. Onun gruppasında okuyan bir kızdı tanıtın edim. Sol kız arkalı men nomerini aldım. Sonra getip telefondan tanısıp kettik. 16 январ күні бірге оқуға бірге бардық. Азанға 8-де. Сол уақытта қар жауған. Күшті зор қар жауған. Сол соған арнап қаттегі қысны өсімі деген қосықта сайын. Бірінші көргенде өмірлік жолдасым деп болады деп ойламадым. Мұхаббат бәрібір. Бірінші мұхаббат деген қандай? Неге дұр? Олсыз бұл өмір қызық емес деп түйіледі. Ұсыныс деген не ғой? Үйлену уақытында Онда ұсыныс болмады ғой, өзіне өзі разговордың ішінен білініп кетті ма ол зат. Адаспасам 5 майда айттым. Бір жарым жыл давамында сөйлесіп жүрдік, ұшасып жүрдік. 9 май күні анық решение дейді ғой, сондай зат қабыл еттік. Әм айтқанмын, егер мені ретін болсам, Шымкенттен жақсы көрсем, мен қалды ұсыныспен. Май айында 10 сәнесінде тұрмыс құрдық. Демек, Тимур, Мира студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум дейміз. Алейкум ассалам. Рахмет. Кейпият қандай? Кейпият жақсы. Енді тұрмыс құрғаныңызға бүгін болма осы жыл 13 жыл болған екен. 13 жыл болды. 13 жыл енді аз екен уақыт емес. 12 жыл неше ай болады? 2 ай, кем 2 ай ма қандай? Майда 13 жыл болды. 12 жыл 10 ай. 12 жыл 10 ай. Аха, шыда жақсы. Енді қазір екі баланың ата-анасыз. Ұлыма, өздеріңіздің қыз жігіт болып жүрген уақытларыңызды есіліп тұрасыз ба? Есіліп тұрамыз. Екеуміз есіліп, әттегі әрбір инсанда қандай зат болады ғой, бір нәрсені көріп қалсаң, сенде сол зат қайталанғандай болып бір. Дежавю. Қандай? Дежавю деп айтады оны. Енді осы сол қаныңа сөйтіп айтасың ғой. Мысалы бір қосық. Қандай да бір қосылық мысалы есетеді, иә? Есетеді бәрібір. Жақсы. Енді бірақ менде кешірерсіз, менде мына зат күшті. Бір кинода бір сондай бір образдар болады. Сол уақытта осы келіншегім есіме түсіп отырады. Көп жерде сол зат болады. Мәселен, қайсы кинода? Мысалы, «Оғырланбаған келін» деген кино бар. Мен ең жақсы көріп көретін кином. Сол киномды көрген уақытта кеше өзіне де бір айтқанмын бұның, сол киноны негедір көрсем, саған деген сезім басқаша болып кетеді, күшейіп кетеді бәрібір деп. Енді бұл өтірік зат емес, бұл келіншегіме бір непене қойғандай емес, бұл аш емес, жақсы хақиқат десем де болады. Жүді жақсы. Қанша уақыт сөйлескенсіз? Бір жыл алты ай. Бір жыл алты ай, иә? Сонда неше жаста тұрмыс құрған боласыз? Мен 17-де едім. Мен 18-де. Жүді жақсы. Жас уақытта тұрмыс құрдым деп ойламайсыз ба? Яқ, яқ. Қалай ұсыныс білдірген? Мысалы, оған өкінбесек болады, себебі Аллаға мың шүкір деп айтайық. Қазір ол үлкен ұлымыз Ақылбек 6-шы класқа өтеді Құдай қаласа. Жақсы. Енді қарап отырсаң, 40-қа шықсақ баламыз 21-де болады. Жақсы. Енді қалай ұсыныс білдірген Тимур сізге? Ол неге ұсынысты бұл білдірген де маған? Өзіне өзі болып кетті. Өзіне өзі болып кетпейді ол зат. Қандай болады? Ең бірінші мен өзім 2005 жылы автомашина айдап үйреніп отырған уақытымда бұның үйінің алдынан өтеді екенмін да, енді бір қызық оқиға ғой, алдынан машинамды айдап өткен уақытында бұл мені көреді екен. Сөйтіп жүріп КМО жанындағы бірінші академиялық лицейге оқуға тапсырамыз екеуміз де, бірақ мен бұны тапсырғанын білмеймін. Сөйтіп жүріп бір 14 январ байрамында біз тап ана кинодағыдай 3-ші этажда ма еді,
2 de mi de? Мен түсіп кетірім. Мен түсіп кетірім, мен түсіп кетірім, сен көтеріліп кетірім. Бұл пор алып кетірім еді. Мен трэптің сұлауға баратырым, дежурный едім да сол күні. Сол жерде екеуміз танысып, не қып қойғанбыз. Аха. Ұсынысты қалай жасағансыз? Ұсынысты телефон арқылы, ол уақытта интернет деген зат жоқ. Телефон арқылы. Қарсылық болмаған ба шаңырақ ағзаларымыздан? Шаңырақ ағзаларымызда енді ол затты жасырудың керегі жоқ, қарсылық болған. Әсіресе екеумізден десек. Қалай сонда? Сөйлесейші енді, мен зор емеймін, сен сөйле бір екі зат. Айт. Білмеймін, жас дедік. Жас деді біріншіден. Басқа бір тұрақты қарсылық пікір болмаған иә? Қарсы ондай қатты болған жоқ, бірақ бәрібір тіпті шыдаң деген зат болды да, азғана. Себебі мен айтайын, бұның үйінің іші біздің құда тәліп дей ма қандай, сол Қазақстан Республикасына көшіп бара тұрып еді да. Ол уақытта уже, бұл егер сол уақытта кетіп қалғанда 11 май күні кетіп бара тұрып еді. 11 май күні кетіп бара тұрып еді, мен 10 май күні үйленіп қалдым. Сондай уақиға болған. Тұрмыс құрғаныңызға 13 жыл болған екен, не дегенмен 13 жылдық тәжірибе бар. Міне осы тәжірибеңізден келіп шығып, не деп айтасыз, шаңырақта тұрмыс құруда ұлына махаббаттан басқа және нелер болу керек екен? Мен жауап берсем бола ма соған? Қандай нәрсеге сіз жауап беріп жатырсыз? Себебі тұрмыста енді бәрібір еркек адам бірінші орын деп ойлаймын. Бірінші орын емес, енді негізі құқық тең ғой әйел адам еркек адам, бірақ бәрібір рөл ойнайтын жерлері бар да. Мысалы ең бірінші рөл ойнайтын зат бұл сенім. Ең бірінші рөл ойнайтын сенім. Бірақ енді аллаға шүкір деп айта алмаймын, мен өзім эстрада қосқышысымын, соның үшін келіншегім маған сенеді. Сол жағынан қуанамын. Өзіңіз қалай қарайсыз Тимурдың кәсібіне? Оны қосқышылық жөнінде мүмкін қызғанышылар болатын шығар. Айтып бер. Баста қызғаныш болатын еді, бірақ уақыт өткеннен кейін, жасқанғаннан кейін ба? Ал қатайып қалдың ғой. Айтқанда сенім дегендей. Қызғаныш деген басқа орынға өтеді екен. Екінші орынға, екінші планға. Сіз түсініп бастадыңыз, иә? Түсіндім. Екінші планға өтті. Себебі ол қызғаныш деген дұрыс, енді бәрібір қызғаныш. Мен де қызғанамын. Мысалы, апай бір сыртқа подъезден түсіп деп барып келе қойсын. Сол үшін соңғы өзіне, мысалы, бәрібір адамда, бірақ күмән иманнан айырады дейді ғой, бәрібір. Бұдан басқасы меніңше көзге көрінбейді бәрібір. Жүдә жақсы. Әжайып пікірлер болмақта. Орыс жанжел болып тұра ма негізі ортаңызда? Орысша жанжел енді кесе табақта қағысады дейді ғой, бәрібір орыс жанжел болып тұрады. Не нәрсенің үстінде көп тартысады? Көбінше сол қызғаныштың үстінде болады. Сізді жақсы. Енді өміріңізде болған келін бір қызықлы уақиға айтып берсеңіз. Қызықлы уақиға көп болғанда біздерде әртүрлі. Мысалы ең бірінші уақиға, қызықлы уақиға, біздер оқудан шығып жаңағы лицейден екеуміз бірге шығып көп айланып жүретін едік. Сол айланып жүрген уақытта пешком барғанбыз, пияда Ащыкөлге дейін барғанбыз. Бірінші лицейден бастап Ащыкөлге дейін екеуміз сөйлесіп, соны ананың несін көріп қайтайық деп, судың бойында айланып жүруді көрейік деп екеуміз сөйлесіп пішімішкіні алып кете бергенбіз ғой. Сол ең қызық уақиғалардан бірі болды. Одан кейін көптеген қызық уақиғалар болды ғой. Самарқан уәлаятына барып бір келіп те сол жақта суретті, бірақ мен суретті жойтып алдым арасы. Ол уақытлары телефон жоқ, пленка. Пленка береді ғой. Ол пленканы базарға алып кетті шығарып. Демек көрсетуімізді әжей шәртленменен бастаймыз біз. Бұл шәртлерді орындау үшін болса бізде бұл енді шарт емес. Міне осындай әжейіп суретлеріңізді шығарып тұрғанбыз. Біз сіздердің бір біріңізді қаншалық дәрежеде білетініңізді сыннан өткеріп көреміз қазір. Бұл суретлер сізге. Бір жағында Мираның, бір жағында Тимурдың суреті бар. Һәм де біз берген сұрауларға міне осы екі суретпен жауап бересіз. Сізге көрсетеміз бе? Бізге камераға көрсетесіз. Ана камераға, иә? Бір жағында өзіңіз, бір жағында Тимурдың суреті. Демек, кеттік ойын ұстаймыз ғой. Бірінші сұрақ бізде, кім бірінші ашық болды? Сіз қарамайсыз, һәр кім өзі жауап беру керек, бір ұрысым жауыңызға қарамай. Екінші сұрау, кім шаққан? Кім көп ұрыс басылайды? Охо, һәр кім өзін көрсетеді. Балалар көбірек кімді жақсы көреді? Кім көп отырып сөйлейді? Ойланып қалды Мира. Кім бірінші кешірім сұрайды? Кім көбірек ақша сауады? Кім оны сауады? Көбірек. Екеуі де. Жақсы. Кім қызғаншақырақ?
Да, жақсы. Кім көп тез оқып келеді? Кім көп және тез оқып келеді? Екеуіңізді оқып келек шекесіз, да? Да, жақсы. Демек, енді болса, тек арғы шартлерге өтеміз. Тек арғы шартлерді орлау үшін болса, бізге мінесінде әжейіп үш шар берілген. Әмде үш шардың ішінде үш түрлі біздердің шартымыз жасырынған болып есептеледі. Болды. Оны бірінші оқимыз, кейін болса, жарып шартлерден хабарламыз. Үшеуін оқуым керек па, я? Үшеуін сіз оқисыз, сіз болса жарасыз. Шартын кім орындайды? Сол шартты сіз орындайсыз. Мен ба, екеуміз ба? Қазір бұны басында айтып көрейік. Аха. Шардан қақпасыз ба? Жүрек шарды бұл. Өзіңіз байлап беріңіз. Байлап беру шарт па не? Қолына ұстатсам бұл жара бермей ма? Мына байланбайды да, мен бармағыма тура келмейді. Мына өзің байлап ал, өзің жара берші. Өзің үйренген істейді соны. Неге? Сонда қатты қиын ұфлейтін жара алыпсыз. Бармағым сыймайды да, болмаса байлар еді. Өзі екі шарт бар, өзі үш шардың ішінде. Не бар? Өзінде жоқ. Бір шарда шарт жоқ. Сондай ма? Нада жоқ шығар. Білмеймін бірақ. Мейлі, енді осыны жарамыз, Мира. Жарамын. Жарамын өтті ма? Әне, шәрін. Аха, шәртлерді оқып көрсеңіз болады. Ойлан тап дейді. Ойлан тап деген шәрт, демек, Мирадан басынады екен әзі біздерде. Демек, мен... Мен үсіндай әжейіп сөздер бар бұл жерде. Мен үсіндай сөздерді Тимурға көрсетпейміз, бірақ Тимур ұсылап тұрады. Сіз болса, оны көресіз бұл сөзді. Әм бұл сөзді көріп, сол нәрсеге байланысын нәрсе айтымыз керек. Сол сөздің өзінеміз. Үсіндіп беріміз керек Тимурға. Тимур бұны аламыз, бірақ көрмейсіз. Мен көрмейм ба? Көрмейсіз. Камераға бір көрсетсеңіз болады. Бес сөзден бар. Бірінші мынаған табу керек па? Көрмедіңіз ғой, иә? Соны аңсат түсіндіріп бересіз, ол сөзді айтпай тұрып, түсіндіріп беріп, бір сөзбенен тәріпеліп бересіз бірақ. Ихіле бейдейм. Шап-шап. Не нәрсе? Мен сені жақсы көремін. Да, жақсы. Оны қалай білдіңіз? Ол қандай сөз? Неге ол сөзді айтсаңыз, ол бірден? Себебі, мен айтайым ба себебін. Ихіле бейдейх деген екеуміздің паролымыз еді да бұл. Адамлардың көзінше айту қолайсыз қой, мен сені жақсы көремін дедім. Біріншіден қолайсызса, екіншіден ешкім білмейді. Соның үшін көп адам неміс тілінде. Ихіле бейдейх неміс тілінде бір-бірімізге сөйтіп айтады. Ихіле бейдейх дейді нек. Сөзбен түсіндіре ма? Ала, айтады олыма болмасам, көп қолады сөз. Қазір келемін дейсім ғой, бірақ? Қазір келемін деймін, бірақ кеш қайтамам ба? Сіз жақсы, шаққан екенсіз. Не, мына сөзді әзір? Түсіндіріп береді. Бұл сөзден айтпайсың бұл сөз, қолданбайды сенде. Сөзіме сәжі. Қиын болғатын өмірі? Қандай айта бер? Шашақтың мәнісі, жақ қой тұрамын. Сөзді мен тауым керек. Сіз сөзді табуыңыз керек. Сізге сол нәрсеге жақылатын нәрселерді айтады, сіз сөз сөзді жақылатын айтады. Сіз жақылатын айтады, айқылы бедейік дегендей қылып. Яқы, осы сен қоланбайды сөз болып. Мен ашық қоланбаймын. Неге не болу? Не үшін? Қоланбайды. Шаршадым деген ба. Не нәрсемен тәріпленеді сол шаршадым сөзі? Тәріптіп бір шешені мен? Тәріптегенде. Ол бір сөз емес. Сөз емес ау. Ту бір дегендей да, бірақ шаршап тұрам. Ту екі ғой, оған бір. Так. Не нәрсе тезілікпен, тезілікпен аламыз? Екі сөз, екі әріптені бар.
Білмедім. Білмедіңіз? Мейлі, өзіңіз айтыңыз. Мира, өзіңіз дұрыстап жібересіз бе? Бұл не дұрыс болып кеткен қазір? Мен қарап отырайын. Дұрыстап. Мен қарап отырайын, мен честный болсын. Мен қарап емеймін, мен қарап көрсетемін. Қайтсын. Сенің өміріңде екі әйел адам бар. Өміріңде қатты важный орынға ие әйел адам деп ойлаймын. Мира. Вау, әжәйі. Камераға бір көрсетіп жібер. Қандай сіз? Қазір көріп тұрғаныңыздай, Тимурдың өзі бұл нәрсені көріп тұрған жоқ. Әзиз, біздердің қошеметтеріміз. Бұл затты біздер Новый годқа, мамаға сыйға қылған. Алтын тағыншақ. Әжәйі, просто түсінушілігіңізге мен тән бердім десем де болады. Бір-біріңізді сондай бір сөзсіз түсінетін тұрған екенсіз. Он үш жыл тәжірибе бар ғой. Тек жаңа уф деген таба алмадым, шаршақ дегенге. Рахмет. Мен ойладым. Бұл сөзді сіз көп қолданбайды деді, негізі рас па сол? Рас, уф демеймін мен еш. Себебі анам үфілдеме деп үйреткен. Бақырат, үфілдеме балам деп, жаман болады. Келіншегімнің меніменен пікір алмасуы. Яғни бір сөзбен айтқанда, біздер бір-бірімізді хаттегі үйде де, өмірде де көзімізбен түсінеміз. Қандай да бір жерде бір-біріміз қайсымыз қате қылып қойсақ, уже знак дейді ғой, белгі. Белгі береміз, сразу түсінеміз. Ол жағынан, Аллаға шүкір, бір-бірімізді жақсы түсінеміз. Ол жағынан маған тәліптеп айтқан сөздерді тәліптеп бере алды. Қағазға сөз жазылған шарт маған аңсат келді. Өмірімізден алынғандай болды. Көріп отқанлар ойлайтын шығар, бұлар келісілген деп, негізі келісілмеген. Эльмира өзі тайырлап келген. Көріп өзімді қайран болдым. Сіздерге сол шарт аңсат келді и ұнады. Демек, нөбетке шарап жарамыз. Жараймын, жарасын. Жара ғой, мен жармаймын, сен жарасын. Ішінде бар екен қағаз. Үш жақыныңа қоңырау дейді. Ой, бұл үш адам қоңырау етіңіз ба? Бірақ бізде шарт бар, бұны Тимур менің сұрады. Үш жақыныңызға қоңырау етесіз, дегенмен сіз олардан бір сұрау сұрайсыз. Тұрмыс құрғаныңызға неше жыл болды? Екеуіңіздің тұрмыс құрғаныңызды жақындарыңыз білу керек. Олды әзір қластас достыма қоңырау қалған. Екеуіңіз танитон болуыңыз керек ол адамды? Эфирде екенде білмей көріп қой, ә? Яқ. Так, 90. Сөгім қоймайды екен, сол жағы бар да? Мейлі, өзіндай қолайсыз жағдайда тудырма ұшын, эфирде екеніңізді айтсаң болады. Бірақ сол жауаптың анық жауабын білу керек, сол сұраудың жауабын. Олды әзір. Қанша уақыт болған? Тоқтап тұрасыз, азалға шығамыз. Телефонды алатылауы да бұл. Біздердің жазы, оны өткен адамлардың ешқайсы телефонын ала бермейді. Дауысын шығарып қоямыз? Қойдық, мен громке қойдық. Көркем өнерден бір адам, өзіңіздің жақыларыңыздан, һәм ағаң немістен бір адам болса болады. Азал, денсаулығыңыз жақсы ма, қалай? Жақсы, Азал. Мен әзір жастар CV-да съемкадамын да. Енді мен жақын жорамалының біреуіне зона кетіп сұрау керек, сондай шарт қойылып жатыпты. Шартта менің құрдасыммен тұрмыс құрғаныма неше жыл болғанын терезе достың арқылы білу керек екен. Сен айта ғой, неше жыл болды біздің тұрмыс құрғанымызға? Неше жыл болды дейсің ба? 2000 нешеде? Мен қақтан дейсің ба? Сен айтшы сен соны. 2008, алаш 2008. 2008 ба? 2007 или 2008. Қайсы? Қайсы, біреуін сайла. Ох-ох-ох-ох, қазір. Прямой эфир жазып алыныпты, дауысын. Неше? 2007 ма, 2008 ба? Қазір. Есептеватыр өзің. Исабы бар өзің. Исабы барды, бұл жақсы білетті мені, сонан кейін. Құрдасыңмен бірге эфирдеміз. Әсі, 2007. Демек, 2007, солай ма? 2007 шыға дейміз, олай. 2007. Болды, яқшы, рахмет. Әжәйіп, қандай жарамыз? Бірге ойнамыз кен жарам. Сіз айтасыз, енді екінші жақыныңызға қоңырау етесіз.
Бир көркөм өнөрдөн болсун. Угу. Көркөм өнөрдөн Тимур Султанмуратовго жетип ба. Уйкап аткан чыгар баа, себеп түнү менен жумушта болду бул. Бир коңгоо бет көрүп коёдан эсиз. Устаз ма жетейин да. Угу. Э? Кватаметовго. Билем экен, көрөк сынап көрөмүз азыр. Бир сынап көрөсүз. Угу. Устазыбыз. Үчүнчү жагыңызды ойлоп турсаңыз болот. Эмне айтсаңыз болот? Мүмкүн анаңыз. Захарыңыз эки болмаса. Казыр. Алло. Устаз, ассалаумалейкум. Уалейкум, тиманы калай? Жаксы. Устаз, Жасар ТВ-да азыр келиңиз менен бирге эфирдамыз. Сизге коңгуроо этүүгө сындай шарты бар экен. Эң жакын инсанларыңызга 3 коңгуроо этүү керек. Соңан сизге азыр Жасар ТВ-дан тикелей эфир дейм ба, кандай? Сондайдан сизге звонок келип жатырмын. Энди сизге бир суроо берилет да. Мен өзүм тарапымдан мен келиңиз менен тумус курганыма неше жыл болду? Сону сиз айтып берсеңиз, нешинчи жылы, яны үйлөнгөн жылы? Азыр 2007-2008. 2007. Не үчүн? Окуяга чыккан. Менин күлүмчө. Сиздин күлүмчө 2007, э? Ооба. 2007 жыл. Рахмат устаз көп-көп. Жакшы болсун. Жакшы. Рахмат. Ажайып. Экинчи шагыңызда бир толгон экен, үчүнчү инсанга телефон кылабыз. Кимге? Үчүнчү инсаным. Айт. Мамасы. Так, 91 384 21 84. Ба этик ба я? Баса басып экен. Жакшы эте берейин. Сиз чакырган абонент башка юнашка. Айтып кол баса басылабы да бул. Алакада калайын. Пожалуйста. Азырда эки жакын инсанларым, жакын достум, устазым, турмуш курган убактымызды тоошуну билди. Ажапам. Ажапам себеби сол үйлөнгөн күнүмдө касымда эт да. Сол үчүн билеме билбейми көрөбүз азыр. Жамила. Калай аман соң? Калай. Жумуштасың ба? Ооба, жумуштасың. Эмне ба Жамила? Биздер келиним менен турмуш курганыбызга неше жыл болду? Тактан билейин. Тактан билейин дейди. Айта бер, айта бер. Примерно, примерно айт. Нешинчи жылы? 2007 шығар. 2007, ә? 2007, азыр неше жыл болсон да? 13 жыл болды. Рахмет. Давай. Әне. Сізді жақсы үш жақын инсан біле тұрған екен, бәрекелі дегіңіз келіп отырады сізге. Ең жақын үш инсаныңызға қоңырау ету, себебі енді искусство қызметкері өзінің ұстазым Қуат Аметовқа да қоңырау еттік. Бірақ ол уақытта эфирде екенімді айтпасам да болады еді, себебі бәрі искусство қызметкері менің қандай да бір жұмыспен шығып жатқанымды жақсы біледі. Соның үшін одан қауіп етер алғаным жоқ, бірақ достума, өзімнің жақын ойнап өскен достыма еттім, себебі ол мен көп әзілдесеміз телефон арқылы, көп бір-бірімізді әзілдесеміз, соның үшін оған эфирде екенімді айтып алдым, себебі енді былай сырттың сөзі дейді ғой, көшеге алып мені айтып жіберу мүмкін еді, соның үшін сәл албырамадым, қорқыңырадым, себебі халқымызға бәрібір қолайсыз естілетін нәрселер, соның үшін оны айтуға мәжбүр болдым. Үшіншісі өзімнің ажыпама звонок кеттім. Енді ажыпам ол ондай сөз сөйлемейді, біріншіден әйел адам, соның үшін менімше үшеуі де менің жақын инсанларым екен белгілі болды. Тимурдың қоңырау еткенлері ол жақын инсанларымыз. Өздерінің бір есабы бойынша ма, өздерінің ойлаған заттары бар ма, со Санеге дұрыстапты. Демек бізде үшінші шарты жоқ шарт болып есептелінеді. Бұл шарты болса мен сол сұрау оқып естіремін. Бірінші Тимурдың өзіне жеке, һәм одан кейін Мираға бұл сұраулар беріледі, һәм сұраулардың жауабын табуыңыз керек. Егер сұраудың жауабын таба алмасаңыз, бізде және бір шарт бар. Сұраудың жауабын таба алмай қалған адам міне осындай әжайып лимонады сол тәрізді жеп қояды. Тайланды. Қазір мен ескен едім сөмкадан тыс камера артында. Ескен мен Тимурдың цитрус мивелеріне аллергиясы бар екен. Аллерген бар. Сондықтан бұл нәрсені жемеу үшін сіз сұрауларға дұрыс жауап беруге қарекет етуіңіз керек. Демек кеттік олай болса, бірінші сұрау сізге, Тимур сізден бастайық. Мираға нешінші махаббатыңыз? Бірінші. Рас. Бірінші махаббатым. Мираның ең көп телефонда сөйлесетін үш адамы?
Siz de özünüz Мен сөйлеседі көбінше. Кейін Алматыдағы ағайындарымыз бар, солармен сөйлеседі. Кейін мамам. Дұрыс па? А бірақ сіз өзіңіз үйде болсаңыз, анаңызбен көп сөйлесесіз бе сонда? Анамыз кейде көшеге шыққанда звонок айтып сұрайды. Ең көп сөйлесетін адамыз осы үшеу. Менен анамыз һәм Алматыдағы. Мен нені арналайды? Нені арналайды? Нені арналайды? Ең арналайтын нәрсесі арзу деп айтайын да. Арзу. Арзу деп айтайын. Сол бақытлы бір басқаша бір өмір сүруді. Яғни сол бала жағымыздың камалға жетіп, біздерге деген мұхаббатын қалай бір түсіндіріп бере аламыз. Үйіміздің көп ойлайтын затымыз бұл, балаларға дұрыс тәрбие беріп, келешекте жемісін көру. Жемісін көру, сол затты көп. Дұрыс па? Үйімізді ойлайтын. Енді тек арғы. Сол, иә? Тек арғысы сол. Жақсы көріп еститін қосқышын білесіз бе? Жақсы көріп еститін қосқышы руки вверх. Әжей, ең көп айтатын сөзі қандай Нераның? Болды, қойшы деген сөзді көп айтады. Ашуланса не қалады? Сөйлемей қалады. Сөйлемей қалады. Үш сөзбенен тарифтеп? Сұлу, ақылды, шыдамлы. Әжейіп. Демек, бірінші шартты орладыңыз Тимур, һәм ешқандай лимон жемейсіз. Егер жауап бере алмай қалсаңыз, мен ішемін бұл лимонды. Һәм сұрақтарды бастаймыз. Камера, яқта камера. Ең бірінші, айтқан қосығы қандай Тимурдың? Тимурдың айтқан бірінші қосығы, сүйемен білесің деген қосығы. Сүйемен білесің. Негізі ол қосықты бір өзі бірінші болып атқарған, кейіншілікте Дастанмен бірге дуэт болғаннан кейін ол қосықты қазадан істеп, клип түсіріп, экранға жіберді. Дұрыс па? Дұрыс. Ықылас пен болған екен негізі. Ықылас пен. Олай күнде ықылас пен қой, іздеген қалмайтын. Мен неге жүрген бәрін біледі. Демек, оған ұнайтын ауқат? Палау деп ойлаймын. Палау. Ең жақсы көріп жейтін ауқат. Көбінше кіммен сырласады? Үй ағзалармен көбінесе бәріміз деп мамаға айтамыз. Сөйлесеміз. Мамаменен, анаменен. Қайсы социалдық тармақтарда белсенді? Қайсы социалдық тармақта ең белсендісі? Инстаграм мен Телеграмда. Дұрыс па? Инстаграм, Телеграм. Күшті жалпы. Келешектегі режиссі қандай Тимурдың? Келешектегі режиссі үй жағдайымен байланысты балаларды оқыту, жақсы тәрбие беру. Оны басқа дүретушілікте? Дүретушілікте клип түсірулері ме? Дүретушілік деген сол айта берді, қайсысы болсын? Қазіргі күні адаспасам план бастаған режи. Клип түсірем деп отыр, 3-4 қосқа, бір темада. Дұрыс па? Дұрыс. Жақсы. Көбінше қандай қосқыларды тыңдайды Тимур? Лирикалық или шок? Ал илиден шөп тұрмын. Көбінше қандай қосқыларды тыңдайды Тимур? Лирикалық па немесе шок па? Настроениесіне байланысты деп ойлаймын. Көңіл күйіне. Көбінесе бірақ лирический тыңдайды. Үш сөзбенен Тимурды тәрбиелеп. Ақылды. Заботливый дегенді не деп айтады? Орысқа оқығаны елбісі. Айта бер. Заботливый деп ойлаймын. Ай. Семьяға жаңарқы бәрін үйге алып келетін адам. Бізді жақсы, рас, бұл мен ойлаған едім. Көрсету бір қызықлы оқиғаға бай болады деп, қызықлы оқиғадан бетер андай романтикалық уақытлар ма қалай? Келіншегім мен ақымда егер қатеп, өтірік айтып отырды дейтін болғанда мен лимон жейтін едім, ол анық еді. Бірақ менде аллергия бар себепті, мен Ильмираға ілтимас қылғанмын, шәртіңізде лимон алмай-ақ қойын, себебі мен әзір лимон жесем аллергиям оянады, одан кейін өзімді тыныштай алмай жүремін кешке дейін деп. Бірақ негедір әумет па қандай жақсы болды деп ойлаймын, әуметім келді, лимон жемедім. Шәрт орынламағанға лимон жегіземін деді Ильмира. Бірақ шәртілерінің бәрін орынладық. Бір жағынан Тимурдың аллергиясы бар, цитрусовый заттарға, мейвелерге. Бір жағынан соған болды түрткі орынлауымызға. Менің жақтырмаймын онша лимон. Шайға ішіп болса да болады, бірақ түрлі болжу бір түрлі. Қуаншылымын.
Енді сіз социал тармақтарда ұлыма кішімізді еш көрсетпегенсіз, не үшін? Осы жылы жақында, адаспасам бір 3-4 ай алдын бір публикация қойдыңыз, Инстаграмға пост қойдыңыз, оның алдын ұлыма көрсетпеген едіңіз. Және де сол публикациядағы ең көп класс жинағанам сол дегенім. Себебі, рахмет, ажайып сұрау. Бұл келіншегімді көрсетпеу деген зат мен негізі ойымда бұдан 10 жыл алдын болған. 10 жыл емес, максимум, минимум 7 жыл, 8 жыл. Себебі біздің ойымыз енді жас едік па, кішкентай едік па, келіншегімізді көрсетсек бізде тығылмай қалады деген идея бар еді миымызда. Себебі енді бәрібір қыз бала көбінше ықыласымен болады ғой, жер жүзінде бәрі әйел адам жем еркекке қарағанда көпілеу деген ой болады ғой. Әмбеде көп заттарды солай салыстырғанбыз ба қалай. Бірақ ойлап қарасам, ол ұлыма бұл тарауға надұрыс пікір екен. Бұл біріншіден. Екіншіден, бұның өзі де қалемейді. Суретке, камераға түскенде бүгін көрсетудің өзіне зорға көндіріп алып келдім расы. Егер мен әйел болып, бұл еркек болғанда точно келмейтін еді. Себебі мен еркек болғаным үшін, бұл сөзімді өткере алатын болғаным үшін бұны алып келдім. Өзі қалемейді, бірақ кейінгі нелерде әзір уақытта үйреніп жатып та, суретке түскенде кел Инстаграмға қоятындай қылып түсейік деп уже үйреніп жатырмыз екеуміз. Бірақ Инстаграмға әзіргі уақытта 2-3-4 фотоларымызды қойдық. Бала шағамызбен түскен фотоларымызды қойдық. Хабарыңыздан енді ұқсас тәрбиеміз бар ғой бір бірімізге. Көпшілік Инстаграм тармағына суретіңізді қойған уақытта комментарияларға пікірлер саны жүзі артып кетті. Егер бұл жерде бір біріне ұқсайды деген сөз бар. Ерінбесеңіз, егер сіз ерінбесеңіз, екеуміздің түскен фотоларды бір көрін. Бізге енді бір мен тарау халыққа танылмай тұрғанның өзінде көп адам айтатын еді. Екеуміз қатты ұқсайсыз. Қарындасыңыз ба деген сұрау көп қойылады. Жүзі жақсы. Расымен. Махаббатыңыз мәңгілік болсын дейміз. Қазір екі баламыз бар, иә? Екі баламыз бар. Кел осылар хақында айтып берем, шаңырағыңыз хақында. Үлкен баламыз мектепте оқиды, 12-ші санында мектепте, 5-ші класта оқиды, орыс класта. Рус класында оқиды. Рус класында. Енді онша эфирға шықпағаннан кейін бұл ұра береді. Түсінікті, түсінікті. Екінші балаңыз? Екінші баламыз почемучке барады, басламыш. Құдай қалесе осы жылы сентябрь айында мектепке барады, 1-ші класта. Оразбаев Ақылбек, Оразбаев Алтынбек. Біреуі 2008 жыл, біреуі 2014 жыл туған. Жүзі жақсы. Демек, осы орында біз сіздерге махаббатыңыз мәңгілік болсын дейміз. Жұбыңыз жазылмасын. Тұрмыс құрғаныңызға 13 жыл болған екен. Мінесі 13 жыл сіздерге әумеділік келсін дейміз. Һәм ойлаған барлық ниеттеріңізге, ережелеріңізге, ерісуіңізге тілектеспіз. Жұбыңыз жазылмасын, махаббатыңыз мәңгі болуына тілектеспіз. Демек, әзірге біздердің көрсетуіміз Wonder студиясында суретке алынбаққа. Сондықтан да біз Wonder студиясы тарапынан әнәметілген фотосессия уақытын сізге әнәметеміз. Әмде білесіздер, суретлер тарихқа мөрленеді. Әмде мінесінде әжейіп суретлер сіздің үйіңіздің бір альбомларды безеп тұратын сурет болуына сенеді. Инстаграмларды қосып бәрін. 50 жылдан кейін көріп отырамыз ақтаған. Демек, көрсетуімізді сонда жұмақлаймыз. Әм көрсетуге деген пікірлеріңіз, тілектеріңіз бар болса. Пікір айта аласың ба? Айта ғой. Мен айтып уже көп жерлерде пікір айтып беріп кеткен емес, айта бересің. Пікір енді телевидениядағы жанр. Қонақларыңыз көбейе берсін. Бұл көрсету ұнады. Себебі сол сіз тарапынан және режиссерлер тарапынан, Жастар ТВ жәмәт тарапынан маған ұсыныс берілді. Сіз осы искусство қызметкерлерінің ішінде бірінші болып шығып отырмын деп ойлаймын. Соның үшін сіздерге өз миннетдарлығымды білдіремін. Сіздерге жұмыстарыңызға әлмет, табыстар болсын. Халқымыз тыныш, аспанымыз ашық, молшылық болсын деймін. Жақсы, рахмет. Олай болса сіздерді фотосессия уақытына шақырып қаламыз. Рахмет. Thank you.
Өмірлік жолдасым хақында айтатын болсам, Аллаға сансыз шүкір деймін. Екі перзентім бар, сонда перзентті дүнияға алып келді. Бәрі бірам әйел адам бір затқа мұқтаж болады дейді ғой, ең бірінші нәрсе бұл этибар. Соның үшін ләжі барынша келешеме этибар қашылмауға қарекет қыламын. Оның маған деген сезімі соншелікті жақын екен білемін. Менің уақытым болмай тұрған уақытлары менің не қалеп тұрғанымды біледі. Менен алдын ала сезіп тұрам ақандай. Сондай соның үшін өзінің жақсы тәрепі деп ойлаймын. Және мен көп қате бәрі істейміз, біз еркектер бәрі қате көп істейміз, сол қатені кешіріп біледі. Хәм ауыр мінезлі және шыдамлы ма? Шыдамлы. Көп затқа жақсы шыдайды, қиыншылыққа да жақсы шыдайды, бірақ қуанышты күнімізде менен көп қуанады, расы. Бірақ мен өзім андай инсанмын, сыртқа сразу шығара аламын, ол сыртқа шығара алмайды, көп затты ішінде сақлайды. Екеуміздің характеріміз ондай қатты тура келмегенменен түсінушілігіміз бір-бірімізге тура келеді. Бәрібір ол маған деген бәрібір ер инсан екенімді біліп, құрметімді орнына қояды. Мен өміріме Тимурды ұшатқанға Құдайға рахмет айтамын. Себеп ол семьяда түсініп білетін адам. Не десем бар? Көшеде мүмкін адамларға шоқ болып, беззаботный болып көрінет шығар, бірақ ол қатты ответственный, жауапкершілігі басым адам. Ұзақты ойлайтын адам, бірден кесіп тастамайды, ойлап-ойлап сосын кеседі. Қатты семьясына ітібары күшілі, балаларына, ата-анасына, жақынларына, туысқанларына. Қолынан келгенше көбінесе жәрдем береді. Қабатым көрсетуінің бүгінгі саны үшін бағана жетті. Көрсетуді сүретке алуда жақынан жәрдем берген онда студиясы сондай Жаслар Продакшн студияларына өз мінетаршылығымызды білдіреміз. Тілегіміз жүреклеріңіз қамейше, мұхаббат деп саудан шаршамасын. Аман болыңыз, сіздер!